Эфирде біздің мейман Айдары, қымбатты көрермен, бізде қонақта таныс болыңыздар, жас суретші Мағжан Жұмабаев. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Өзіңді студиямызда көргенімізге қуаныштымыз. Таңғы көңіл күй қалай? Бүгінгі көңіл күйім ерекше керемет. Сіздерге шақырту келгенсін. Біраз толқып тұрған жағдайым бар. Жалпы Мағжан Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студентісіне, қазіргі таңда екінші курс студенті болсаң да, бір шамасты тындырып жүргеніңді білеміз, жалынды жас, облыстың мерейін өсіріп жүрген жас дейікші. Біраз байқауларда топ жарғандығыңды білеміз. Енді бір емес, бірнеше өнерді бойына жинаған жастың жалпы бос уақыты бола ма? Бос уақыт бізде табуға тырысамыз. Бос уақытта қалай тиімді үйлестіреміз? Бос уақытта немен айналысамыз? Бос уақытта кітап оқимыз, іздемейміз, әлеуметтік желіде өзімізге керек нәрселерді аламыз. Қазіргі таңда енді бұл аталмыш оқу ордасында осы қылғалам бойынша білім алудасың. Мен Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің екінші курс студентімін. Кескіндеме мамандығы бойынша тәлім аламын. Сол жерде дәріс алып жатырсың, не қазіргі таңда? Енді Мағжан өзімен бірге бірнеше суреттерін де алып келген екен. Мінекей қымбатты көрермендерімізге көрсете өтейік. Бұл қара қаламмен салынған, не? Қара қаламмен салынған атри форматтағы менің шығармашылық жұмысым. Мағжан, енді жалпы қыл қаламға сурет өнеріне деген қызығушылық қай уақытта оянды? Әлде ата-анамыздың осы суретке деген ептілігі, суретке деген ебі бар мәт? Бойдағы, қандағы қасиет па? Қанда бар жоғын мен толық білмедім, бірақ жақын құда нелерімізде осындай өнер иелері бар, Қазақстанға танымал. Негізі өзім анам тегінші, содан да болар мүмкін. Негізі суретке деген қызығушылығым оянғаны көп болған жоқ. Бұл салаға, бұл мамандыққа мені итермелеген өзімнің әкем. Өнердің ең биік шыңдарының бірі деп, өзің ақыл кеңесін айтып, өнерді үйрен, терең деп. Сурет өнерінің құдіретін түсіндіре алып дейсің ғой. Өзіңнің қандай мамандық иесі болғың келген еді? Енді жас кезде әр нәрсеге еліктеп құмартып тұрасың. Түрлі мамандық иесін армандадық, әскери адам болғымызға келді, актерда болғымыз келді. Осылай-осылай өз жолымызды үсіп тауып жатырмыз. Енді Айда, жалпы Мағжанның түрлі саладағы қызығушылығына қарап, оның ептілігіне қарап, бойындағы бір өнеріне қарап, бір есімнің де байланысы бар шығар деген менде ой туындап тұр. Расымен де Мағжан тегін Жұмабаев, Мағжан Жұмабаев, бұл есімді жауап кершілігін қаншалықты сезінесің? Жалпы бұл есімнің сенің өміріңді бір қандай өзгеріс алып келуге септігін тигізіп жатыр? Бұл өнерге деген қызығушылығыңа септігін тигізе алды ма жалпы? Жалпы бұл есім маған құмарлығыңа әкемнің қойған есімі. Мен толмай жатып, анамның ішіне жатқан кезде әкем жаратқанын сұрап, осындай Мағжан Жұмабаевты дүниеге әкелесін деп анама талап қойған. Солай дүниеге келдік. Менің негізі атамның әкесінің атына жазылған, бабамның есіне жазылғанмын. Және бір қызықты нәрсесі, туу туралы куәлігімді 2002 жылы алған. Туған жыл емес. Заң өзгеріп, әкеміздің айтуы бойынша, ол кезде тек атасын атынан берген, әкесін атынан берген. Сонымен мен Мағжан Жұмабаев болу керек деп қырсығып, солай атымды солай қойылған. Куәліктің өзін араға бір шама уақыт салып алды. Енді расында қоршаған ортада бір таңырқай қалай қарайтын жандар болады ма? Арнайы Мағжан Жұмабаевты бір жерге шақырту болмасын? Енді қазақта есімнің өзіне аса мән береді. Таңырқап қарайтындар бар, қызық қарайтындар бар. Көбінесе сенің кіремейді.
сондай жағдайлар болады. Жеке куәлігіңді көрсетші дейтін кездерде орын алып жататын шығар. Иә, орын алып жатады ондай түрлі қызықты жағдайлар. Енді бір сөзіміздің дәлелі болсын, Мағжан сондай-ақ бос уақытында өлең жазумен айналысады, иә. Осы қоғамдағы өзекті тақырыптарды ортаға салады. Жалпы осы ақындық өнерің де бар. Жазба ақынысың, иә? Иә. Қанша туындыңыз бар? Ақынмын деп енді көкірек керіп айта алмаймын. Жай енді қанда бар, әкемнің өзі филолог, оның әкесі филолог, қанда бар қасиет деп білемін. Біз әлі қалыптасу жолындамыз. Ізденісте жүрген жандар. Ізденісте жүрген, әлі жолымызды енді табатын. Қолқа салып өтсек өзіңе, Мағжан, осы орайда қандай өлең оқып берер едің бізге? Бір екі өлең оқып берейін. Жақсы. Енді атым жайлы керемет не сұрақ қойдыңыздар? Таныстырсам, өзімді атым Мағжан, сөйлегенде сөздерім асыл Мағжан, қазақ деген халықтың ұрпағымын, тұғыры таймай жеткен ғасырлардан. Өлеңнен жүрегімді тұнған айдын, жар жазып қағаз бетін жылмалаймын, аттас болып алаштың әулетімен, аттас болып алаштың Мағжанымен әулетінде туылдым Жұмабайдың. Мендік жүрек ақындыққа басырды, сұлулықты көріп шабыт ашылды, жырлап өтем сұлулық пен шындықты, жырлап өтем 21-ші ғасырды. Атып жатса төбемнен тура таңым, жүрегімнен жыр жазып тулатамын, жаратқаным басыма бақты берсе, қалам тербеп ғаламды шулатамын. Бәрекелді, тамаша. Керемет. Сондай ақ жаңа туындыларыңмен де жалпы жазбаларыңның қатары толығуда, иә. Бұл еліміздің жалпы осы елде туып өскеніңе мақтан тұтатын бір тамаша жыр шумақтары болды деп білем. Онда оқып берсең, көрермен таныстырсаң. Біз қазақ қандай еліміз деген сұрақ тұрады. Біздің қазақ елінің тарихы терең, бүгіннен бастап алған жоқ, сонау сақтардан, ғұндардан сол жайлы бір қалам тербеген едім. Қазақ деген тектеліміз байрақты, арнамызды биік қойған қайратты, қарсы келген дұшпаннан қаймықпай, қарсы тұрып қан қақсатып шайратты. Батыр болған, ақын болған бабамыз, қондыз бөріп барқыт болған шағамыз, тарихқа бір көз тастасақ байыппен, сол тарихтан үлкендерек табамыз. Көз тастайын тарихыма бүгінгі, сөз қалдырмай жүрегімнің түбінде, дана шешен өр рухты бабамыз көтер алған мір атаның жүгінде. Біздер бұрын кім болғанбыз білсеңіз, сөзден Мағжан, ойдан ақыл терсеңіз, біздің халық көкпірінің ұрпағы, мінезінен тектілігін көрсеңіз. Бабамыз асау тұлпар зерттеген, ерлік істер жасаудан серікпеген, ұлы дала елінің ұрпағымыз тарихын тастан тауып серттеген, атқа мініп алтын сауыт жабынған, қолға садақ мелге қылыш тағынған, көк бөрімін мен түркімін алашпын, путқа емес көк тәңірге табынған. Жүрегімді қазақ оты жаңғасын, елім жасап биіктерге самғасын, ұлт мұрасын ұлықтаймын мәңгілік, өшірмеймін тарихымның таңбасын. Тамаша, қол соғып қошеметтеп қояйық, үлкен алғысымызды білдіреміз. Керемет жыр шумақтары, бала бойын патриоттық рухқа тербейтін осындай туындыларыңда көп болсын дегіміз келеді. Енді әлгіндегі сұраққа тағы да бір жауап берсің, әлі жауап берген жоқсың. Жалпы Мағжан Жұмабаев есімді арқалап жүру қаншалықты жауапкершілікке алып келеді? Сезініп жүрміз қазіргі таңда. Бұл енді жақсы атты арқалап жүрудің өзі де үлкен жауапкершілік, сол есімге лайық болу керек болады. Енді мен де елбасымен аттаспын. Әкеміз осындай Мағжан деп қойғаннан кейін осылай қалыптасуыма ата-анамның үлкен септігі болды, көмегі дейді. Жаңағы бала болдық, қырсық болдық, бұзық болдық, сол кезде тізгіндеп тартып әкеміз тәрбиеледі, осындай жолға түсірді. Әкемді ерекше атап өткім келеді. Есімнің мәнін айтты, ұғындырып. Өзім мұғалім әкем, айлығының жарты бөлігін газет журналға жаздырып, маған оқы деп, осындай тапсырмалар беріп, тәрбиелеп, үйретіп, өзінің білген есін айтып, шежірен айтып, осындай қалыптастырды. Бұл аттың есімді арқалап жүрдің өзі де бір
мен үшін үлкен мәртебе. Бәрекелді. Әрине. Мағжан, атамызға ұқсасаң жаман болмасын. Енді біз өлеңді тыңдадық, керемет. Енді алдағы уақытта бұдан да керемет өлең шумақтары, өлең жолдарын тыңдаймыз деген ниетіміз бар. Дегенмен де бір ғана сурет емес, Мағжанның тағы да алдымызда тұрған қос бірдей суреті тұр. Енді бұларды қай уақытта, қанша уақыттың ішінде салып, жаңағы боямасын жасадың? Сонымен қатар қандай бояулар қолданасың? Оған да тоқталып өтсең. Бұл сурет өнерін атап айтатын болсақ, кескіндеме жанры бойынша мен алғаш өнер келген кезде бұл өнердің қандай екенін, табиғаты қандай екенін, тылсымын түсіне бастадық. Суреттің өзінде түрлі шындықты бейнелеуге болады. Адамның ішкі жан дүниесін көрсете білесің. Негізі бұл жұмыстарды мен университетте ағайларының көмегімен, сұхбатымен жасадым. Шабытқа қарай. Көбіне енді көбіне қандай тақырыптағы суреттерді салғың келеді? Енді біз қазір ізденісте болғаннан кейін әлі жолымызды да әлі тапқан жоқпыз. Сондықтан қолдан келгенше табиғатты, жан-жануарды бейнелеуге тырысамыз. Жүрегімізге жақын нәрселерді. Енді дәл қазір табиғат деп айтып қалдық. Көктем мезгілі еді дәл қазір. Сол себепті табиғатқа шығып, өздерің арнайы суреттер салып дегендей. Өйткені ақындар... Ашық аспан астында, е? Да, ашық аспан астында. Арнайы атауында. Ақындар әдемілікті көріп, өлең шығарады. Ал суретшілер болатын болса, осындай табиғаттың әдемі тұстарын көріп, соны... Шабыт алады. Яғни ақ қағаз бетіне түсіреді. Біздерді оқу бағдарламасына арнайы практикалық сағаттар бөлінген, табиғат аясына өзіміздің лагеріміз бар. Келген мақсатта табиғат аясында отырып, қағаз бетіне, өзінің бетіне түрлі картиналар жазамыз, табиғаттың сырын ұғамыз, сондай уақыт бөлінген. Енді Мағжан, мына бір сұрақты сұрайыншы, сол табиғат аясына шыққанда, ашық аспан астында бірінші қайсысын істеген келіп тұрады? Сурет салғың келе ме, әлде бір өлең шумақтарын сол жерде бір құрастырып, өлең жазғанға құмар бола ма? Ең әуеліксі жаныңа жақыны болатыны қайсы? Жаныма жақыны негізі өлең жазған өзіме ұнайды. Сондықтан сабыт кейде келеді, бойды кернеп, жүрек толқып бір өлең шыққысы келіп тұратын жайт бірінші болады. Әрине, бойдағы қасиетті шығара білу қажет, жасырып қалмау керек. Енді бізге берілген уақыт өз мәресіне таяды, сондықтан да қазақ еліне деген өзіңіздің керемет тілегіңіз болсын. Әрқашан қуанышты жүреміз біз, халқымыз аман болсын, тілегіміз 2050 жылға дейін шайнасын Қазақстан бұл еліміз дегенде. Бәрекелді. Өзіңнің де алдағы уақытта қалам тербеген жақсы туындыларың көп болсын дегіміз келеді. Оқырмандарың, саған қарап бой түзейтін жастардың көп болғанын қалаймыз. Шынымен де Жалынды жас қадірлі телекөрермен бізде қонақта болған суретші Жалынды жас қонақта болды.